Соңғы жылдары үкімет шағын және орта бизнесті дамыту арқылы тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты шектеуді басты мақсат етіп қоюда. Қазір Қостанай облысында 63 мыңдай шағын және орта бизнес нысаны бар. Оларда Тобыл өлкесінің 164 мыңнан астам тұрғыны еңбек етуде. Өткен жылы бұл кәсіпорындар 1,5 триллион теңгенің өнімін шығарған болатын. Бұған мемлекет тарапынан жасалып отырған қаржылай қолдау да игі әсерін тигізуде. Биыл кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы бойынша шағын және орта бизнес саласына 9 миллиард 900 теңге қаралып отыр. Осындай қолдаудың арқасында ауылдық жердегі шағын және орта бизнес дами бастағаны байқалады. Мұнда былтыр Ментіқара ауданында қалыптасқан жағдайдан да байқауға болады. Мендегринском районе зарегистрирован. Ментіқара ауданында 1308 шағын кәсіпкер тіркелген. Өткен жылы аудандағы шағын және орта бизнес нысандары 31 миллиард 800 миллион теңгенің өнімін шығарды. Кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба мемлекеттік бағдарламасы арқылы былтыр 29 кәсіпкерге қаржылай қолдау жасалды. Бұл көрсетілген көмек жалпы құны 1 миллиард теңгені құрады. Сондай-ақ осы бағдарлама бойынша 3 кәсіпкер жалпы құны 18 миллион теңге болатын өтемсіз несиеге ие болды. Мақсат бізге келгендегі біз оны бизнес планын жасап, көрсетіп, қай мақсатта дұрыстығын айтып отырамыз. Бұл келгенде бізге өзімізде былтырдан бері осы биылғы біз өзіміз аумақтық палата жүргенде бізде өзімізде бар. Біз сіз мысалы келсеңіз, келген адам келіп маған сұрайды, мен сондай несие алайын дедім деп. Біз оған өзімізде база жиынтығымыз бар. Сонда бұл жиынтығымызда памятка дейміз, жадындама. Бұл қандай алған адам қандай не шаг жасау керек. Соның бәрін қолына беріп түсіндіріп жібереміз. Былтыр бұл ауданның тұрғындарына кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы бойынша жалпы құны 35 миллион 525 мың теңге болатын өтемсіз несие беріліпті. Мұнан тыс аудан халқын жұмыспен қамтуға да 163 миллион 820 мың теңге бөлінген болатын. Осындай қолдаудың арқасында 1 мыңнан астам тұрғын жұмыспен қамтылыпты. На реализацию мероприятия по обеспечению занятости халықты жұмыспен қамтуда Ментіқара ауданына 163 миллион 820 мың теңге бөлінген еді. Осы қаржы игеріліп 1254 адам жұмыспен қамтылды. Оның ішінде жастар тәжірибесіне де 263 адам тартылды. Алғашқы жұмыс орны бағдарламасы бойынша 5 жас маман жұмыс орнына ие болды. Ал әлеуметтік жұмыс орындарына да 47 адам орналасты. Аудан кәсіпорындарындағы бос жұмыс орындарына 834 адам жұмысқа қабылданды. Ұлттық жоба арқылы 249 жұмыс орны ашылды. Қысқа мерзімді кәсіптік оқуды 18 маман аяқтап шықты. Олар тегіс жұмысқа орналасты. Осы аудан тұрғыны Диана Мұстафина жас кәсіпкер. Ол мемлекеттің қаржылай қолдауымен жеке кәсібін ашқан болатын. Мұның жастар үшін өте тиімді бағдарлама екен іс жүзінде көзім жетті дейді ол. Оның бұл пікірін сала мамандары да қостайды. Үкімет қазір жастарға көмек қолын созып жүр, көмектесіп жүр. Мен қазір өзім жас ана болғасын, екі баланың анасы болғасын декретте отырғасын. Бастау бизнес туралы естігенім бар, естіп оны центр занятостьқа барып жазылдым, грантқа іліндім. 583 мың теңге көлемінде грант ұтып алдым. Сол сумманы сол ақшаға өзіме керек құрал жабдықтарды сатып алдым. Жастар жағына қызықтыратыны қандай бағытта, қандай бағытқа бұрсақ екен деп бәрін кәсіпкерлігі оның бәрі біз тек қана ауыл шаруашылығы емес, мынау қызмет көрсету саласына жаңа шығып жатқан мынау жастардың соны қызмет көрсету және мынау компьютер жағына, не жағына, мынау іс жағына жас қыз келіншектердің мынау көрсету, қызмет көрсету жағына да бағыт-бағдар береміз. Мұнда бұл саладағы жұмыстар биыл да жалғаспақ. Биылғы жылы халықты жұмыспен қамтуға мемлекеттік бағдарлама арқылы 209 миллион теңгеден астам қаржы қаралып отыр. Мақсатымыз ауыл тұрғындары арасында жұмыссыздықты шектеп, оларға жаңа жұмыс орындарын ашу дейді сала мамандары. 2023 году на реализацию мероприятия по обеспечению занятости населения. 2023 жылы кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы арқылы халықты жұмыспен қамтуға 209 миллион 750 мың теңге бөлініп отыр. Оның қазірге дейін 39 миллион теңгесі игерілді. Биыл біздің ауданда 1507 адам жұмыспен қамтылмақ. Қазір аудан бойынша 351 адам жұмысқа орналасты. Жастар тәжірибесі арқылы 9 жас маман жұмыс орнына ие болды. Әлеуметтік жұмыс орнына да 22 тұрғын тартылды. Қоғамдық жұмыстарға 115 адам қабылданды. Біз негізгі мақсатымыз ауыл-ауылды аралағанда барлық ауылда отырған адамдардың ол ауданның көлеміне шығуға бәрінің жағдайы
семе жағдайы бар, жол жағдайы бар, қазіргі мынау көктемгі жердің жылдың бұзылуларына байланысты жер жайсан, әл көлік жағдайының бәрінің шамасы келе бермейді. Сондықтан біз ауылған әкімдіктен құрылған кесте бар, сонымен бірге ауыл шаруашылығы бөлімі бар, кәсіпкерлік бөлімі, ауыл жұмыспен қамту бөлімі бірлесе отырып, сол ауылдарға шығып, сол барғанда түсініктер жүргізіп отырамыз. Биыл бұл ауданның 11 тұрғына жалпы құны 15 миллион теңгеден астам өтемсіз несие берілмек. Қазірдің өзінде 3 жас кәсіпкер осындай қаржылай қолдауға ие болыпты. Центр заңсыз барып, сол документтерін тапсырып, 15 күн оқыдым онлайн. Сосын сертификат шығарып бер, сертификат алып, сол бизнес планын қорғап, сол 1 миллион 225 мың шығарып, сол ақшаға мен аппаратураларды сатып алып, осы бизнесті бастап отырмын. Мен құдай қаласа тағы дамытуға әрекет жасап отырық. Сол 2022-ге көшіп келген мен. Сол жұмысты жалғастыру үшін. Осы жаққа келіп, сол материалдың көмектерін көрсетті. Мемлекеттің ауыл аманаты бағдарламасы да жеке кәсібін ашқысы келетін азаматтар үшін қолайлы. Осы бағдарлама арқылы оларға жылдық өсімі 2,5% болатын несие берілуде. Ауыл аманаты деген бағдарлама шықты. Ол бағдарлама негізінде ауылдың несін адамдардың жағдайын көтеру туралы негізгі мақсат оларда ауылда тұрғандарға әсіресе жастарға жеңілдетілген несие беру. Жеңілдету бұл жылдық көлемі 2,5% деп саналады. Бұл негізі бұл бастаманы көтеріліп бізге көп қана сұраныспен сол жағдайдан қалай нестеуіміз деген қандай жағдайда деп сұраныстан келіп атқандар бар. Ауыл тұрғындарының басым көпшілігі мал шаруашылығын тіршілікке тірек етуде. Сондықтан бұл жаңа мемлекеттік бағдарламада тұрғындардың осы саланы дамытуына баса назар аударылған. Былтырға шейінгі 6%-дық ол несие негізінен ол банктардікі 24-25 несие беріп отыр ғой. Бұл енді бұл ауыл шаруашылығына негізі бағытталған мақсатты несие деп ойлаймыз. Ауыл шаруашылығы былтырдан бергі мынау аудан көлеміндегі мынау құжаттар жинауы. Біз арқылы да мынау ауыл шаруашылығы бөлімі арқылы, кәсіпкер бөлімі арқылы негізі құжаттарды осыларда бірлесіп қандай құжаттарын шығарып мынау қала несие институтына барғанда қолдарында дайын болу керек, тексерілген болу керек, сосын оның электронды нөмірін жүргізіп отырамыз. Жас кәсіпкер Виктория Байқоңырова да осы мемлекеттік бағдарламаның игілігін көрген жандардың бірі. Ол ауыл тұрғындары үшін үкіметтің қаржылай қолдауының маңызы зор екендігін айтады. Бизнесті дамытуға жасалатын жәрдемнен тыс жұмыссыздарды әлеуметтік жұмысқа қабылдаған кәсіпкерге де өтемақы төленеді. Бұл тұрғындар үшін де, кәсіпкер үшін де тиімді, дейді ол. Оның бұл пікірін осы бағдарлама бойынша жұмысқа қабылданған ауылдастары да қостайды. На сегодняшний день очень много государственных программ. Қазір ауыл тұрғындарын қаржылай қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламалар өте көп. Мен де соңғы жылдары сол бағдарламаларға бірнеше рет қатысып, қаржылай қолдауға ие болдым. Ауыл тұрғындары үшін осы бағдарлама арқылы берілетін арзан несие өте тиімді. Біз бұрын несие алуға екінші деңгейдегі банктерге баратын едік. Олардың беретін несиенің қайтарым проценті өте жоғары. Ал мемлекеттік бағдарлама арқылы алған несиеміздің басым бөлігін үкімет төлейді. Қазір жұмыссыздарды әлеуметтік жұмыс орны арқылы жұмысқа қабылдасақ, олардың еңбек ақысының 35% үкімет бағдарламасы арқылы төленеді. Еңбек биржасына барып тіркелдім. Ондағылар 3 күннің ішінде осы мекемеге жұмысқа жіберді. Қазір кассир болып істеймін. Жұмысым өзіме ұнайды. Үкіметтің бұл бағдарламасы бұрын жұмысы жүрген ауыл тұрғындары үшін қолайлы деп санаймын. Бұрын жұмыс таба алмай жүрдім. Аудандық жұмыспен қамту орталығы осында жұмысқа тұрғызды. Ризамын. Осы бағдарлама алдағы уақытта да жалғасатын болса, ауыл тұрғындарына көмегі тиер еді деп ойлаймын. Мұнда жұмыссыздарды еңбекпен қамтуға арналған мамандық таңдау жәрмеңкесі атты шарада жиі өтіп тұрады. Сала мамандары бұл шараның бұрын жұмыссыз жүрген тұрғындарды еңбекпен қамтуға қосатын үлесі зор деп санайды. Ярмарка вакансия дейді. Біздің ауданымыздағы колледж бар, сол мамандарын онда көп кездесулер мен дөңгелек столдарды барлығына қатысып отырамыз, шақырып, сонда ауылдың аудандағымыздағы қай жерде қандай жұмыс орындары бар, кәсіпкерлер, ауыл шаруашылығы мекемелерінің артынан қандай мамандар керек, соны соларға түсіндіріп, шақырып отырамыз, сондан қандай ертең жалатын жақылар, қандай әлеуметтік, қандай көмек бере алады, ауыл
көмектерін соларды шақырып, сол бағыт бар береміз. Аян Ахметжанов жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы бойынша өзінің еңбек жолын бастауға мүмкіндік алыпты. Ол да бұл бағдарлама жастар үшін аса қажет жоба деген пікірде. Қаржы мамандығын бітірдім. Жалпы осы жастар тәжірибесімен программамен келдім. Я осы жұмысын айт, коллегалар көмектесет, білмеген жұмыстарын көмектесет, сұрасам. Осы программа жастарға қандай пайдасы бар? Мысалы, оқудан кейін бітіргесін жұмыс таба алмаса, осы программамен жұмыс таба алады, көмектеседі. Бұл программа бір жыл болады, сол бір жыл ішінде сен специалист емес, бірақ специалистің помощник сияқты жұмыс істейсің. Сол арқылы саған көп жұмыс, қиын жұмыс істемейсің, бірақ сол специалистқа көмектесесің, сол бәрін түсіндіріп, үйренесің, уже бір жылдан кейін как будто специалист сияқты уже шығасың. Осы жұмыста қалуға. Былтыр бұл ауданға еліміздің оңтүстік өлкесінен 12 отбасы қоныс аударған болатын. Олардың барлығы да осы бағдарлама бойынша қаралған көмекті алыпты. Оңтүстіктен солтүстікке жобасы аясында осында көшіп келдім. Жалпы көшіп келу барысында көптеген көмектер тиді. Оның ішінде мысалға айтатын болсақ, дипломмен ауылға бағдарламасымен үй алдым. Одан кейін келесі алысымен, яғни үйленіп, және де одан кейін де кәсібімізді аша бастадық. Мысалға айтатын болсақ, тігін, кішігірім тігін кәсібін. Және тағы бір айта кететін жағдай, осы бағдарламаны алдағы уақытта кең көлемде дамытса деп ойлаймын жалпы. Осы бағдарлама аясында мен осында келе салысымен осы Меңдіқара ауданы білім бөлімінің Ғаббаш Жұмабаев атындағы Боровской мектеп гимназиясына, яғни қосымша білім беру педагогы болып орналастым. Қазіргі таңда осы Жұмабаев мектебінде балаларды тәрбиелеудемін, көптеген іс-шараларға қатыстырып, аудандық, облыстық, республикалық іс-шаралардан үлкен жүлделі орындар алып жатыр балаларым. Және де тағы бір айтатын, тарих пәнінен де сабақ берем. Яғни жалпы менің мақсатым көшіп келудегі. Көшіп келген аймағымда, яғни ауданның өлке тарихын және сонымен қатар жалпы жан жағыма пайдам тигізетіндей жұмыстар атқарсам деген жоспарым бар. Ауыл мектептерінде жастар тарту қиын, оның өздері білесіздер. Көбі жастардың бір-екі жыл ғана жұмыс жасайды да, сосын кетіп қалады. Ол бір. Екіншіден жастарды тұрақтандыру өте қиын. Бұл жерде баспана мәселесі, жаңағыдай жұмыспен толықтай қамту ол да келеді. Көші-қон бағдарламасы бойынша, мысалы бізде енді қазіргі кезде қандастарымыз дейміз ғой, олардың несінен бізде мектебіміз әзірге жоқ, но жаңағы оңтүстік өңірден көшіп келіп жатқандар бар өзімізде. 3-4 жыл шамасында келген Қостанай Айдос Батымыз Қызылорда өңірінен Сағынбаев Ақнұр деген кісі бар, ол да бір несі олардың бізде тұрып қалғаны. Бұл жерде мемлекет тарапынан көмек болды. Мынау жаңағы баспана мәселесі. Баспана мәселесінде бұл жерде еңбекпен қамту орталықтары және әкімшіліктің жұмысы деп айтсақ болады. Алға қойған мақсатым жас ұрпақты төл тарихымызды тағылыммен таныстыру, сол арқылы оларға отан сүйгіштік тәрбие беру, дейді жас ұстаз. Негізгі мақсатым осы бала тәрбиесінде жастарға отан сүйгіштікке тәрбиелеуде және де рухани патриоттық идеологияны насихаттауда жұмыстар атқарып жатырмын. Негізгі осы оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасы әлде де алдағы уақытта қарқынды белең алып дамыса деген ниет бар. Өйткені жалпы айта кететін болсақ, мысалы кейбір енді қазақ халқында аксиома қалыптасып қалған ғой. Солтүстік өңір суық деген. Жалпы қарға тамырлы қазақтың баласымыз барлығымызда. Осы аймаққа көшіп келіп өзіміздің жер иесі ел иесі екенімізді танытып, яғни ұрпағымызды көбейтіп, осы аймағымыздың өркендеп өсуіне өз үлесімізді қосып жүре берсек деген игі тілегім бар. Қазір үкіметтің халықтың тұрмысын жақсартуға жасап отырған жәрдемі мол. Ендігі мақсат осы көмекті ұтымды қолданып, тұрмысымызды жақсарта түсу болмақ, дейді ауылдықтар.